Батыс Қазақстан облысының Шалғай ауылында тұратын зейнеткер өз қаражатына тарихи өлкетану музейін ашты. Мұнда ұжымдастыру, саяси қуғын-сүргін және отан соғысы кезіндегі ауыл тарихы көрініс тапқан. Мұражай аумағындағы ана мен бала монументі қазір кейінгі жас буын тағзым ететін тағылымды мекенге айналып үлгерді. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ашылған музейде 15 шақты ауыл тұрғыны жұмыс істеп жүр. Саналы ғұмырын ұрпақ тәрбиесіне арнап жүрген ақ пәтерлік ақсақал мен сол өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы кездесті. Жасы 80-нен асқан Кәрім Өтеғұловтың есімі өңір тұрғындарына жақсы таныс. Қазына кеуделі қария бар қажыр қайратын өлкенің өркендеуіне жұмсады. Іскер басшының әсіресе тұралаған шаруашылықтарды қайта түлетудегі еңбегі бір төбе. Зейнет жасына жеткен соң асыл тұқымды мал басын көбейтіп, кәсіпкерлікке ден қойды. Ұрпақ тәрбиесінде ұмытпай, ел ішінде көздің қарашығындай сақталған көне бұйымдарды жинауға кірісті. Қазір ауыл музейінде 3000-нан аса құнды жәдігер сақтаулы. Жалпақталы күнде келген қонақтар естіп, жиі осы мекемеге бас соғады, қарайды, риза болып кетеді. Өңіріміздің жаңағы кен байлықтары мен табиғи жаңағы осында өсіп өнетін жаңағы аң құстарымен бәрімен кеңінен танысып, өздеріне бір қажетті мәліметтер алып отырады. Жалпы енді музей жас ұрпақ үшін олардың мына осы ауылдағы тұратын ертеңгі бүлдіршіндеріміз үшін өте пайдасы мол деп есептейміз. Аудан бойынша лагерьдің оқушылары келеді. 91 оқушы қатынасады. Ауылдың адамдары сосын басқа мектептің оқушылары үлеклегімен келіп тұрады графикпенен. Сосын той болса басқа жақтан келген адамдар 20-30 адам келіп көреді, қатынасады. Бұның бәрі де болашағымыз үшін. Мұражайды жасақтауға кәсіпкер 13 миллион теңге қаржысын құйған. Кейін дайын музейді мемлекетке еш ақы пұлсыз сыйға тартатынын, алайда әлі де дамыта түсетін тұстарының бар екенін айтып, жоғарыға хат жазған. Өңір басшыларының қолдауымен келер ұрпақ үшін тағылымы мол нысан бүгінде облыстық музейдің филиалына айналды. Мына қосалқы ғимаратты салуға облыс бюджетінен 64 миллион теңге бөлінді. Қайта жөндеуден өткеннен кейін бұл жерде біздер Ұлы Отан соғысына оралғандарды да жерде тылда еңбек еткен азаматтарды да қосып осылай етіп жасап шығардық. Бұл енді ана мен баланың тарихына келетін болсақ, ескерткіш киіз үй тәрізді жасалған. Киіз үй тәрізді жасалған. Бұл жерде ана мен бала жаңа киіз үйдің есігінен жолға қарап отқан бағытта ана өзінің жолдасын күтіп отыр, соғыстан оралған оралады деп бала әкесін күтуде. Бұл жаңағы өте зиялы жер. Осы жерге келіп бізде жаңағы тұрмысқа шығатындарда үйленген азаматтарда тағзым етеді. Музей аумағына 300-ден аса жеміс ағашы егілген. Көбін Кәрім Өтеғұлов Әзірбайжан елінен өзі әкеліпті. Саналы ғұмырын туған ауылын түлетуге арнаған қарияның жоспарлары мұнымен бітпейді. Жыл соңына қарай мына жерде барлық керек жарағымен қамтылған 12 қанатты киіз үй бой көтереді. Ал мына алаңқайда жасақталатын аспан асты мұражайына соғыс жылдарында пайдаланылған тұрмыстық құрал жабдықтар мен көне ауыл шаруашылық техникаларын қою жоспарда бар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24.